21-ші ғасырдағы Еуразия кеңістігіндегі білім мен ғылымның сабақтастығы, даму перспективалары. Осы тақырыпта бүгін Тараз инновациялық гуманитарлық университетінде халықаралық ғылыми-практикалық конференциясы жұмысын бастады. Айта кету керек, биыл білім ордасының сүбелі еңбек етіп келе жатқанына 10 жыл толып отыр. Бүгінгі алқалы жиын мерейтой қарсаңындағы қолға алынған шаралардың бір парасы. Конференцияға отандық және шетел ғалымдары, жалпы және кәсіптік білім беру мекемелерінің ұстаздарынан 300-ден астам ғылыми жұмыс келіп түскен. Басты міндет – ұлттық сананы қалыптастыру, жаңартылған білім беру мазмұнына көшу мәселелерін халықаралық деңгейде сұрыптап талдау және өндіріске енгізу. Сонымен қатар конференция материалдары негізінде әлемдегі дамыған елдердің тәжірибесін сабақтастыру. Бұл конференцияны ұйымдастыру біздің университеттің негізгі идеясы. Жалпы ұйымдастыруға қатысып отырғандар Жамбыл облысы әкімдігі, Ыстамбұл университеті, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, мінекей осы университеттердің бірлесе отырып ұйымдастыруының арқасында өтіп жатыр. Конференцияға алыс және жақын шетелдерден бірнеше қонақтар келген. Оқу орындарының инновациялық жүйесі, латын графикалы әліпбиі және өзгертілген емле ереже, салт-дәстүрге қоғамдық сананы қалыптастырудағы негізгі мәселелер. Конференция жұмысында осы және білім саласында тілдерді оқытудың ғылыми педагогикалық негіздері сынды бірқатар мәселелер талқыланды. Қытай Халық Республикасындағы Санжи деген қала бар. Сонда Санжи университеті, бұл осы университетпен 10 жылдан астам осындай әріптестік байланыста. Жемісті табыстарға қол жеткіздік. Қазір 20-дан астам осы шетелдегі университеттермен тығыз қарым-қатынаста. Халықаралық ғылыми-практикалық конференция 2 күнге жалғасады. Онда қаралған мәселелер бойынша нақты тұжырымдар жасалып, бірқатар шешімдер қабылданатын болады. Назима Дарменқызы, Асқар Әділ, жаңалықтар қызметі.